Қиямет сағатын өтірікке шығарған адам үшін біз жалындаған тозақтың отын жаһаннамды дайындап қойдық дейді. Иза раатхум мин маканин бағид. Сөйтіп ол жаһаннам алыс жерден кәпірлерді көрген кезде дейді. Қараңыз. Жаһаннам көреді. Аталықымыз баяндап жатыр. Тозақ кәпірлерді алыстан көрген кезде дейді. Самиғу лаха, кәпірлер естиді дейді оның тағойюзан, ашуға бұлыққан ызасын дейді. Вазафира, бақырып ақырған даусын естиді дейді. Не бұл хақ нәрсе, құрметті жамағат. Кім бұған сенбейді, осы аятқа сенбесе, басқа аяттардан пайда болмайды Құранда. Бұл хақ нәрсе. Осы үшін жаралған біз өзі. Осы жерге ертең махшар деген орынға қайтып бару үшін жаралғанбыз. Бірінен кейін бұғындардың ауысып келіп жатқанын бағам сыр тек сол. Көктер мен жердің сыры. Біздің сырымыз дүниеге келудегі түпкі мақсаты сыры Алланың алдына қайтып бару. Сөйтіп өзіңнің осы өмірдегі еңбегінің жемісін көру. Ол жақсылық па, ол жамандық па? Ол күні оны өзгерту қиын. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осындай аяттарға байланысты Фаджр сүресінде де Алла Тағала ескертеді: Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Ваджиа яума изин би жаханнам. Ол күні жаханнам әпкелінеді. Яума изи ятазаккарул инсану ва анна лаху зикра. Адам тек сол күні есін жияды, және оның есін жиғанынан енді қандай пайда бар дейді. Бұл қиямет сағаты, құрметті жамағат, сенген адам үшін де болады, сенбеген адам үшін де болады. Сенген адам сол күні иманының қуанышына бөленеді. Алла Тағала оны рахым кешірімділігіне алып құтқарады бұл нәрседен. Ал кімде-кім болған бұл дүниеде сенбесе, ол қияметте бәрібір сенеді. Бірақ ол сенім деп аталмайды. Ол сенбеген нәрсесін көзімен көру және сонымен жолығу деп қана аталады болды. Ол иман деп аталмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқандай, юъта би жаханнама, қиямет күні жаханнамды алып келеді дейді. Лаха сабуна альфа зимамин. Жаханнамның 70 000 дізгіні болады дейді, жүген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып отыр. Жаханнам әпкелінген күні 70 000 дізгіні болады дейді. Әрбір дізгіннің қасында 70 000 дізгін болса, әрбір дізгіннің қасында ма сабуна альфа мәләкин яжуррунаха, 70 000 періште тартып келе жатыр дейді. Ол жаханнам, құрметті жамағат, Алланың қаһары. Аллаға сондай адал ол жаханнам. Алласы үшін ол сондай ызаланып тұр. Жаңағына нәрсесін аяттағы көрсетіп атқан сол. Сонда айтады, олар оны алыстан, жаңағы жаханнам оларды алыстан көрген кезде дейді. Мына сөзге назар аударыңыздаршы. Кәпірлер жаханнамды алыстан көргенде демейді. Жаханнам оларды алыстан көрген кезде дейді. Жаханнам күтіп тұр деген сөзді ойлаңыз. Күтіп тұр, Алласы үшін азаптағысы кеп тұр да. Иман келтірмегендерді өзіңіз ойлаңыз. Сонда көрген кезде, мысалы мына жерде бір арыстан тұрса, сосын анау жақта бір жаңағы олжасын көріп қалса, жаңағындай олжасын көрген кезде қимылдап, деп даусын шығарып, ақырып дегендей нәрсе қозғалыс жасайды. Ойлаңыз, жаханнамды қалай келтірген. Жаханнам оларды алыстан көрген кезде, анау жақтағы жаханнам соның ызаланған даусын естиді дейді кәпірлер. Ол жақындаса не болады деп жатыр да, қараңыз. Оның айқайлап ақырған даусын естиді дейді. Мүлк сүресінде де сол. Мүлк сүресінде де сол нәрсені айтады. Ва иза улқу фиха. Олар сол тозақтың ішіне
лақтырып кеп жіберілген кездерде самиғу лаха шахиқон, олар оның ақырған даусын естиді дейді. Такаду тамайязу минал ғойз, Алласы үшін кәпірлерге ызаланғандықтан жарылып кете жаздайды, тек Раббыс рұқсат бермейді. Жаһаннамның жағдай. Бізде ол Мүлк сүресі мысалы әйтеуір шығарып салып адамдарды оқып атамыз да, мысалы. Оның ішінде қандай мағына жатыр? Міне, құрметті жамағат. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи осы нәрсені баяндайды, міне, құрметті жамағат. Такасур сүресінде де өздеріңіз білесіздер, Алла Тағала әл-хакумут такасур деген Такасур сүресі осы дүниеде мансап болса мансапты қызығып, одан кейін тағы менде көлікте болу керек, менде анауда болу керек, менде мынауда болу керек, мынауда болу керек, менде балада болу керек, менде бұлау сөйтіп болу керек деп жинай берілетін нәрсені такасур деп атайды. Көп жинап, сосын ананыкі асып қапты кішкене, қайтадан бүйтіп оныкінен не қылып, тағы бір асып кетті, қайтадан былай. Осындай жаңағы бәсеке, дүние үшін өмір сүру дейді. Қараңыз, дүние жиып, тек қана дүние жию үшін өмір сүру санасы дейді. Сол сендерді Алладан әбден алдап кетті дейді. Алла Тағаланы, өзіңіз қараңызшы, ұлы Алланы ұмыттыратын нәрсе дүниеге деген махаббат екен. Дүниені жинай берем, ешкімнен қалмау керекпін деген күллі сол жаңағы мынау дүние жинау мәселесі, бәсекесі, осы сендерді Алла Тағаладан толық алаңдатып алып кеткен дейді. Қай уақытқа дейін алаңдатуы мүмкін деп сұрақ қоятын болсаңыз, қай уақытқа дейін дүние адамды билеп, Алланы ұмыттыратын дәрежесі, мысалы, қаншалықты десеңіз, хатта зуртумул мақабир, қабірге кіргенге дейін, қабірге кіргізіп тынды ғой дейді сен сол күйіңде. Енді Алладан не үміт еткелі тұрсың дейді сен. Қараңыз қалай түсіндіріп жатыр да. Қабірге кіргенге дейін дүниенің құлы болдың ғой дейді да. Мен сенен сол дүниені алып қоятындай. Мен оны сен жаратпай тұрып жазып қойған едім ғой дейді тағдырыңа. Неге сонша әуре болдың? Шүкір етпедің бе құр? Ал енді ақыретте түк жоқ. Көрдіңіз ғой. Жақында бірінші білімді дейді. Жақында бірінші білімді өлім сәтінде қабірге кіргенде көрсетем дейді оларға. Сумма калла сауфа та'ламун. Сосын қайта тірілетін күні тағы көрсетем дейді, көрсететін нәрселерінде.